Қайырлы құрметті көрермен, тікелей эфирде ашық әңгіме студиямыздың бүгін қонағы Алматы қаласы Жетісу ауданы әкімі Разақов Талғат Көшенұлы. Қайырлы кеш, студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы кеш. Қадірменді көрермен, әкімге қояр сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Тікелей эфир нөмірі 334-0024 және 275-2048. Магомед. Добрый вечер. Программа напрямую в эфире. Сегодня мы говорим о развитии Жетысуского района Алматы. И в гостях у нас аким этого района Талгат Разаков. Добрый вечер. Добрый вечер. Назым, продолжайте. Жалпы, Талгат Көшенұлы, алғашқы сауалымызда ауданның қысқы дайындығынан бастасақ, жөн болар. Жалпы, қаншалықты дайынсыздар? Қазір енді Жетісу ауданы қысқа дайындық 100%-ға дайынбыз қазір. Жылу беру себебін бәрі үйлердің бәрі 659 үйдің бәрі жылу беріліп қамтасылып отыр қазір. Өткенде бір екі үйдің ішінде нелер болған, газовый прибор учеттарды кішкене ауыстыру керек болды. Оларға екі үйге, Таирова көшесіндегі екі үйге біз көмектесіп, газовый счетчиктерін ауыстырып беріп жатырмыз. Сол үшін қазір 100% бәрі жылу беріліп жатыр. Қазіргі қыстық дайындықна қар тазалау, жол тазалау, тротуар тазалаудың оның бәріне де біз дайындық өткіздік. Өткен аптада барып полностью бағана өзіміздің бағана 5 организациямыз бар, жұмыс істейді тендермен ұтып алғандар, соның техникасын бәрін қарастырып, тұзбен, құммен қандай дайындығын бәрін көрдік. Қазір 100%-ға біз дайынбыз деп сенім білдіреміз оны. Жалпы тұрғындар тарапынан ешқандай шағымдар жоқ қой? Жылу маусымына байланысты. Жылу маусымына жайында только бағанағы екі үй жайында болған кішкене газ жайында қиындық, оның газ мәселесін шештік. Қазіргі уақытта ешқандай былтыр да ешқандай ондай халықтан наразылық білдірілген жоқ болатын. 100% бәрін дұрыс өткізгенбіз. Жылудың бәрі ешқандай авария, бағана жылу бермей қалған үйлерде бізде болған емес. Биыл да ойлаймыз, солай жақсы, мына қыстан жақсы шығамыз деп ойлаймыз. Аман есен шығамыз деп отырсың. Жалпы жол жөндеу жұмыстары қаншалықты бітті, толыққанды, қанша аймақ бар әлі де бітіретін? Қазіргі уақытта енді біздің ауданда, Жетісу ауданында биыл 28 көше ремонттан өтті. 70 көше, соның ішінде 170 мың квадрат метр ямочный ремонт өткіздік. Қазіргі уақытта жұмыстарын бәрі өткізіп, акт водоэксплуатация істеп жатырмыз қазіргі уақытта. Мына Первомайка, өздеріңіз білгендей, мына Первомайка биыл бізге қосылды. Оның ішінде де 36 көше бар. Биыл 5 көшенің, центральный көшелердің 5 көшесін средний ремонттың бәрін істеп бердік. Құдай қаласа, ендігі жылға тағы 31 көшені кіргізіп отырмыз. Ендігі жылға қазір мына управление автомобильдің дорогаға заявка бердік. 55 көше ендігі жылға біз тағы дайындап отырмыз. Қазіргі уақытта 80% біздің көшелердің бәрі ремонттан өтті. Қазір қалған көшелер только майда көшелер, тупиковый, 100 метр, 2000 тупиковый көшелер қалды. Қалғанын бәрін уже ремонттан өткіздік. Биыл өздеріңізде мына қалған кісілерді көргенде мына Рысқұлова даңғылын тағы бір ремонтпен өткіздік. Жансүгіров көшесін ремонт өтіп жатыр қазіргі уақытта, қазір бітейіндік қалды. Со 28 көше жалпы аудан бойынша ремонттан өтеді. Хабарласқан алғашқы көрерменіміз де бар екен. Кеш жарық. Саламатсыз ба? Алло. Мага. Здравствуйте, говорите, вы в прямом эфире. Алло, здравствуйте. Да-да. Саламатсыздар. Вы знаете, я хотела спросить, вот я где торговый центр «Максима» живу сзади, 241 дом. Да. Алло. И вот, знаете, у нас просто нет детской площадки. Вот мы хотели бы узнать, вот в будущем, в дальнейшем, вот там вот будет благоустраиваться наша территория? И вообще, в частности, вот детская площадка наша. Спасибо за вопрос, Талгат Кашинович. Что можно? Детские площадки мы частично сейчас ремонтируем. Это бизнес-сообщество нашего района оказывает содействие жителям. Но мы в этом году в Кулагере ремонтные работы провели, в Айнабулаке дворы сделали, установили новые детские качели. Также установили по просьбе ветеранов труда, установили шахматные столы с навесами, где-то порядка 6 штук в микрорайоне Кулагере. Если Максима тоже мы обследовали, наверное, в весенний период мы эту работу проведем. Мы сейчас по району с жителями встречаемся, ежемесячно с жителями встречаемся, и мы им предлагаем, чтобы они тоже внесли свою лепту в эту работу, и тогда бы мы быстрее к ним подошли бы и помогли бы. Потому что все-таки человек, когда сам тоже это делает, он будет более бережно относиться и будет хранить это имущество.
Это в Кулагере вот так жители собрали где-то 500 тысяч тенге, они собрали, остальные наши бизнес-сообщества помогли, и мы полностью двор, парковочные карманы сделали, детские площадки, игровые площадки, это все мою работу сделали. Сейчас к нам обращаются тоже предприниматели, которые хотели бы установить мини-футбольные поля. Это мы на следующий год запланировали в Кокжиеке микрорайон. Такие две площадки постараемся там сделать, чтобы детскому дворовому клубу там помочь. Так что эта работа у нас уже двигается. Но здесь я хотел бы сразу призвать жителей, чтобы они тоже сами к этому относились бережно и шли навстречу к нам. И тогда и бизнес-сообщество тоже будет помогать им. Талгат Кашенович, к вам уже очередь выстроилась из желающих задать вопросы или пожелания высказать. Наши телезрители хотят. Давайте послушаем, с чем они там обратились. Говорите вы в прямом эфире, вас слышит весь Казахстан. Алло, здравствуйте. Добрый вечер. Я проживаю по улице Уссурийская. И каждый день, вот, идя на работу, вижу, что устаршаю картину. То есть по прилегающей территории, именно к железной дороге, мусор. Я бы хотел узнать, а кто должен убирать эту территорию, именно прилегающую территорию к железной дороге? Спасибо за вопрос, Талгат Кашенович, что можно сказать о наведении порядка? По железной дороге действительно эта проблема существует уже давно. Мы совместно с управлением железных дорог города Алматы и также там есть дистанции пути ПЧ, которые производят ремонтные работы и очистку прилегающей территории железной дороги. Это у нас самый проблемный участок, это по улице Уссурийская. Это действительно очень проблемный участок. Эту работу должны производить ПЧ, которые по тендеру, по конкурсу выигрывают у железной дороги. Эту работу по Уссурийской мы усилим в настоящее время. У нас бригада создана через центр занятости, мы эту работу проведем. Будем стараться искоренить эту проблему, она уже действительно давно существует. Это наши жители, наверное, наши гости, которые подъезжают к вокзалу и начинают весь мусор выкидывать. Потому что, когда мы разбирались, оказывается, проблема была в том, что эти поезда должны приходить на вокзал чистыми. Вот эта проблема есть, но это мы будем совместно с железными дорогами будем работать. Вокзал 1, вокзал 2. Это у нас не только по Уссурийской эта проблема, это проблема у нас и по улице Павлодарской, где вот нефтебаза наша. Там тоже, когда подъезжают вагоны, они начинают очищать свои территории за счет нас. Но мы постараемся эту проблему совместно с ними, КТЖ, эту проблему решить. Внимательные жители в вашем районе живут, и наши телезрители, вот они еще один вопрос хотят задать, давайте тоже выслушаем. Говорите вы в прямом эфире. Алло. Говорите. Здравствуйте. Добрый вечер. Я бы хотела узнать о программе сноса ветхого жилья. Это район улиц Боткина, Борзова, Скрябина и так далее. Ну, программа «Ветхое жилье» уже не первый год в городе Алматы работает. Она из первых по Республике Казахстан. Город Алмата начал эту проблему, решать эту проблему «Ветхое жилье». По Жетысуйскому району сейчас у нас насчитывается 112 жилых домов, ветхих, которые признаны ветхими. И мы эту программу ее внесли. В этом году по первый жилой дом у нас строится по улице Гончарова, напротив 109-й школы. И там будет построен 9-этажный жилой дом, 54 квартиры. И мы будем отселять туда 4 жилых дома. Это по улице Гончарова 20, 22, 26, 28. И эти квартиры будут отселены. На их месте будут построены еще 2 жилых дома, 9-этажных. Эта программа у нас полностью пойдет по рабочему поселку. По рабочему поселку уже проекты разработаны, работа уже началась. Первое заселение в декабре месяце у нас будет официальное заселение. Эта программа и заработает и в Жетысуйском районе. Я думаю, что мы эту программу еще продолжим. Согласно поручению акима города Алматы, мы в настоящее время проводим работу с предпринимателями. Приглашаем предпринимателей, которые хотят в эту программу участвовать. Это сейчас работает у нас ПКС, строительная компания, она работает, администратор программ. И с этого года мы уже начинаем приглашать предпринимателей. У нас уже по двум жилым домам уже заявка есть. Это по улице Полежаева и по рабочему поселку. Так что эта работа будет идти. Я думаю, первый дом мы как введем, и эта программа быстрее заработает. Улица Боткина полностью мы хотим снести. Проект уже управлением архитектуры и градостроительства разработан полностью на этот участок.
Я думаю, что эта работа у нас быстро задвигается. Вначале жители очень сомневались в этой программе, как-то мы их долго уговаривали. Сейчас у нас уже жители сами обращаются, когда наш жилой дом снесут, когда нас переселят. Наверное, вы сами видели, какие прекрасные дома вот построены и в Авозовском, и в Турсипском районе, когда жители переселяются. И при том еще они добавочно получают жилплощадь. Лишний квадратный метр, потому что согласно современным СНИПам квартир более вместительный, более площадь больше. Талгат Кашенович, вы как военные прямо четко отвечаете на вопросы телезрителей. Ну, ежедневно работаю, поэтому это же наша работа. Назым продолжит. Жалко, на жаңадан қосылған аймақтарға байланысты айтып кеттіңіз уже 1 майдан 1 майға. Сол жердегі ахуал қалай қазіргі кезде? Газбен қамту мәселесі қанша үй бар? Қазіргі уақытта біз енді Первомайканы қабылдағанымызға қабылдадық қазір. Бәрі құжаттар бәрі тексердік. Ол жерде қазір бір мектебіміз бар. Қазір ол жерде бір детсад бар екен. Бұрынғы уақытта ол приватизация өтіп кеткен екен. Қазір есімен сөйлесіп, оны өкіметке қайтару, выкупқа дайындап жатырмыз оны. Бұрынғы екі этаж үлкен садик 320 балаға арналған. Сонда біз қазір сол жұмыстарды істеп жатырмыз. Ол енді бағана жерде 263 гектар жер, ішінде 1980 үй бар, 5 КСК бар, Первомайкада 44 үлкен предприятиялар бар, бәрі қазір бізге ауысты. Сол жерде бір поселковый акиматтың ішінде біз өзіміз әр среда сайын сол жерде халықпен кездесеміз. Осы қаланың қандай управлениялары бар, налоговый, автомобильный, пассажирский перевозка, бәрін сол жаққа апарып неғылып жатырмыз. Қазіргі уақытта автобусный маршруттың управление автомобильных дорогтармен шештік. Екі маршрут қатынау. Да, екі маршрут неғылып жатырмыз. Қазір өзіміз енді қалаға бір проектпен шығып жатырмыз. Ана көкжиек пен Первомайканың арасындағы жолды қосуға. Қазіргі уақытта бізде 80-ші мектеп орыс мектебі, а көкжиекте қазақ мектебі. Сол үшін бір-біріне балаларға барып келу өте қиын болып отыр. Олар айланып ана КамАЗ центрмен былай қараса енді қазір екеуін бас жағын қосатын болсақ халық оңай болады. Халық оңай болады. Бағана айтқандай 36 көше бар. 36 көшенің қазіргі уақытта 5 көшесін ремонттап бердік. Қазіргі уақытта әкімшіліктің бәрін сол жерде ремонттап, библиотека аштық оның ішінде. Қазір детский дворовой клуб ашып жатырмыз, халыққа ыңғайлы болсын деп. Газ құбырын айтсақ, қазіргі уақытта газ ол жерде өткізілген. Қаншалықты пайыз толық па, әлде көмірмен отырғандар бар ма? Жоқ, көмірмен отырғандар енді бар. Қазір аудан бойынша бізде көмірмен и бағанағы печное отоплениемен отырғандар, ана топливомен. Қазір 350 үй қалды бізде. Құда қаласа, қазір бәрін ауыстырып жатырмыз. Сол ойлам, осы өткенде 27-сінен бастап қазір ана Первомайканы полностью переключать етіп жатыр новый газовый секторға. И бағана кім Қазтрансгаз уәде берген кезінде подрядчиктер осы 15 күннің ішінде үйдің бәрін газға ауыстырып береміз деген. Ауыстырамыз деді ғой. Күніге сол халықпен кездесіп жатырмыз. Күніге біздің отдел коммунальный хозяйствоның бір специалисті сол жерде отырады. 10-нан 12-ге дейін халықты қабылдап, әрқайсысы келіп наразылықтарын бәрін сол жерге көрсетіп айтса болады. Рахмет. Хабарласқан кезекті көрермен бар. Кеш жарық. Кешірі. Саламатсыз ба, тыңдап отырмыз. Ассалам алейкум. Мен мынау бір сұрағым бар еді. Мынау Алматы үлкен каналы бар ғой. Соның бойында саябақ. Сіздердің Жетісу ауданының әкімшілігі орналасқан. Соның бәрін қазып тастады. Бұрын әп-әдемі жақсы саябақ еді. Соның бордюрларын алып тастады, асфальтын алып тастады қырып. Содан кейін балаларға ойнайтын нелер жасаған. Темірден жасады. Суға түсетін жасады. Соны қашан бітіреді. Соның енді сондай бетондар үлкен-үлкен қылып салған, диаметрі кішкентай. Аса ол соғылады балалар, травмалады дейді. Ну, жарақат алады. Оны қалай сіздер көрмейсіздер, тура сіздердің арттарыңызда. Сол неге бітпейді? Мына уже 2-3 жыл болды. Сұрағыңыз түсінікті, рахмет. Жалпы жаңа саябаққа байланысты қашан? Не үшін жол қазылды? Қазіргі уақытта мына управление
призода пользования деген управление қалада бар. Солар қазір полностью капитальный ремонт істеп отыр бағана. Гүлдер деген біздің саябақ болған. Ол жерде енді шықашан тротуар, освещение ештеңке болмаған, просто зеленый насаждение болған. Қазіргі уақытта тротуарын салып, жолдарын салып, бордюрларын ауыстырып, ана жолдың бойында, Серикова көшенің бойында ғана железобетон, ескі совет өкіметінен қалған заборлардың бәрін ауыстырып жатырмыз. Русло речканы полностью ремонт істеді. Осы Құда қаласа бір 15-20 күннің ішінде саябақты бізге өткізеді. Қабылдап мына халыққа жақсы орындықтар қойылып жатыр. Түнімен освещениесі болады, скамейкалар қойылып жатыр. Ол өте керемет жер, мына халыққа демалатын жер болады деп есептеймін мен өзім. А бағанағы мына біздің аудан тұрғыны айтып отқан, ол бақтың бойында бұрын осыдан 2 жыл бұрын ремонт істелініп, благоустройство болған, пляжный вариант қылып соққан, но қазір мына бақта су болмағандықтан ол онша пайдаланып отқан жоқ.